Посадку пассажиров на рейс номер Келсең, бауырым, қайда барасың, бауырым? Шымкентке бара жатырмын, братан. Шымкентке барасың ба, бауыр? Автобус дейтін люкс қой, кондер мандер, телевизор, барлығы бар. Шымкентке есігінің алдына дейін апарып тастап, спальныйға ұйықтатып кетеміз ғой, бауырым. Қанша, братан, қанша? 3000 теңге ғой, бауырым. 3000 көп, братан. Жарайды, бауыр, берші. Конкретно қаншаң бар, бауырым? 2,5 бар, братан. Қазір автобусқа барасың, осы орынға отырып аласың. Водитель сұрап жатса, Әділеттің братчикасымын десең, жарай ма? Все, рахмет, брат. Бере сал ақшаны, давай, жақсы. Қайда барасың? Блин, бір әдемі қыздың жанына түсем екен, әдемі қыздың жанына. Где-то в области сердца, где давно не искал я, ты оставила греться. Ау, бала, неміз жібер на. Я берегу тебя внутри разбитой души.